Қайырлы күн, бүгінгі тақырыбымыз компьютерлік жүйелер және желілер. Тақырып бөлімі бойынша болады. Тақырып эргономика дегеніміз не? Жаңа оқу жылында 6-шы сыныпта біз осындай тақырыптан бастаймыз. Эргономика дегеніміз жалпы не? Эргономика дегеніміз бұл адамның компьютермен жұмыс жасағанда өзіне қолайлы, яғни денсаулығына зиян келмейтін сондай нәрселерді зерттейтін ғылым болып табылады және сондай сұрақтарға жауап береді. Жалпы эргономика қазіргі заманда біз өзі техникамен көп жұмыс жасаймыз, яғни компьютермен жұмыс жасаймыз, жалпы кез келген нәрседе жұмыс жасағанда адамның денсаулығына зиян келмейтіндей етіп, сол денсаулығын қорғайтын жұмыс істеу кезінде қауіпсіздік шараларын сақтайтын сол нәрселерді реттейтін ғылым болып табылады. Бізде келесідей сурет берілген жұмыс орнын ұйымдастыру дейді. Мен осы жұмыс орнын ұйымдастыру бұл эргономиканың қызметіне жатады. Бұл жерде қарасаңыздар, мысалға компьютердің алдында кассир жұмыс жасап тұр, және адамдар тамақ ішіп отырған жерде отырған орындарын қараңыздар. Содан кейін екіншіде бізде мысалы бір кісі арамен жұмыс жасап жатыр. Осы да бізде эргономика ғылымының атқаратын қызметіне жатады, яғни жұмыскердің жұмыс орнының ешқандай өз денсаулығына зиян келтірмейтінін білдіреді. Мысалға, арамен егерде ауылдық жерлерде немесе жалпы өзіңіздің ата-анаңыз, достарыңыз немесе таныстарыңыздың ішінде жұмыс істейтін адам көрген болсаңыздар, кейбір адамдар алады да ешқандай құрал саймансыз бірден алып жұмыс жасай бастайды. Ол жағдай әрине адамдар үлкен адам болғандықтан өзінің қауіпсіздігін ескереді. Бірақ дегенмен білмейтін адам болса, оның соңында неге келетінін білмейді, сондықтан кейбір жағдайда техника қауіпсіздік ережесін сақтамағандықтан адамдар белгілі бір жағдайға ұшырап жатады. Сонымен қатар, күнделікті біздің компьютерде жұмыс істеу, яғни компьютердің алдында қаншалықты біз дұрыс отырмыз, міне осы біздің денсаулығымызға әсер етеді. Қарасаңыздар, берілген 4 отырған сурет бар. Қолданушының не? Біреуінде ол сәлеңке отыр, екіншінде вообще мониторға жақын отыр, үшіншінде шалқасынан жатыр, яғни алысырақ отыр, е, монитордан қисық отыр. Ал төртіншісінде оның бәрі қызылмен белгіленген, үшеуі. Ал төртіншісінде жасылмен белгіленіп тұр, және қараңыздар қалай тік отыру керек, монитор мен адамның көзінің арасында қашықтық қанша болу керек, аяқ қалай тұру керек деген сияқты. Міне осындай жұмыс орындарын барлығын ұйымдастыру осы эргономикаға жатады. Жалпы эргономика ғылымы өткен ғасырдың 50-ші жылдары қалыптасқан техника мен технологиялық процестердің даму нәтижесінде адам өмірінде машиналардың өмірінің рөлі күшейе бастады сол кезде. Сондықтан осы эргономика деген ғылым пайда болып, және ол белгілі бір қызметтер атқара бастады. Жалпы эргономика сөзі грек тілінен аударғанда эргон, жұмыс, номос, заң немесе жұмыс заңы деген ұғымды білдіреді дейді. Эргономика адамның адам технология ошаған орта жүйесіндегі жұмысының қауіпсіздігі мен жайлылығының қамтамасыз етілуін жан-жақты зерттейтін ғылым саласы. Яғни қарапайым тілмен айтқанда түсінікті, адам жұмыс деген кезде сол жұмыстың, яғни жұмыс орнының сол адамға немесе қоршаған ортаға ешқандай зиян тигізбеу керек, және денсаулығына зиян тигізбеу керек. Міне осыны зерттейтін ғылым болып табылады. Бұл ғылымның мақсаты, дейді, жұмыс ортасын құру кезінде тиімділік пен жайлылықты жақсарту бойынша ұсыныстар беру, дейді. Қарапайым сөзбен айтқанда, жұмыс орнын қолайлы ұйымдастыру, жұмыс орнында пайдаланатын заттар мен жиһаздарды тиімді жобалау, адамның барлық мүмкіндігін ескере отырып, әртүрлі машинелерді, техникалық құралдарды қолдануға ыңғайлы етіп жобалаумен айналысады. Жалпы қазіргі таңда білесіздер, бізде көптеген
бұрын егерде текст толды қоя салып, не бар сонымен жұмыс жазатын болса, қазіргі таңда тіпті мысалға бізде мебель шығаратын, я, жиһаз шығаратын орындар әр түрлі мысалға қарапайым компьютердің өзін алатын болсақ, сол жерде жұмыс жасаудың әр түрлі жиһаздарын шығарады, я, компьютердің өзінің жеке орналасуы, монитордың орналасуына, клавиатураның қайда орналасуы деген сияқты орындық қалай тұрады, даже біздің отыратын орындығымыздың да түр-түрі бар. Міне осының барлығы эргономика ғылымының нәтижесі деп айтсақ болады. Яғни, қаншалықты адамға удобно дейміз, яғни ыңғайлы жұмыс жасауына соның бәрін ескеріп, қазіргі таңда көптеген дайын жиһаздарды қолдануға болады. Яғни, жұмыс орнын тиімді және дұрыс орындау үшін, ұйымдастыру үшін. Мысалға, компьютер сыныбында жалпы жұмыс орнын ұйымдастыру, яғни ол адам ыңғайлы болу керек және жайлы болу керек, яғни жұмыс жасауына ыңғайлы. Мысалға, сіз орындықта алыс қойып, компьютерге үңіліп отырып жұмыс жасасаңыз, бұл сізге ыңғайсыздық туғызады және көзіңіз көруге, көзіңіздің көруі нашарлай бастайды, беліңіз ауырады деген сияқты. Міне, осының барлығын эргономика сипаттамасына сәйкес, оқушы компьютер алдында дұрыс отыру үшін арнайы жиһаздармен жабдықтап қою керек. Яғни, сіз жұмыс жасаған кезде осы жиһаз, компьютердің орналасу соның барлығы оқушының денсаулығына кері әсерін бермеу керек. Және де оның ішіне не только ол жиһаздардың орналасу керек, сонымен қатар мысалға бөлменің ішіне жарықтандыру, я, жарықтың қай жақтан түсуі маңызды. Егер қараңыздар, мониторға қарап отырсыз, артыңыздан жарық мониторға шағылысып тұрса, не істейсіз? Көрмейді, я, көзіңіз көрмейді, яғни сіз қиналып қарайсыз. Бұл деген біріншіден көзге нагрузка. Вот осы сіздің денсаулығыңызға зиянды келтіріп тұр. Яғни жұмыс орныңыздың ұйымдастыруы дұрыс болмағандықтан. Ондай жағдайлар болмас үшін, мысалға, жарық компьютер алдында отырған адамның сол жағынан түсу керек, және бір келкі түсу керек, яғни жарық не жоғары, не төмен болмау керек. Осының барлығы дұрыс сақталған жағдайда біз эргономикалық тұрғыдан дұрыс ұйымдастырылған жұмыс орны деп айтамыз. Егер де келесі бір суретке қарайтын болсақ, мен қараңыздар, бұл компьютер кабинетінің эргономикасына жатады. Қалай орналасу керек, қараңыздар. Көбіне мектептерде бұны сақтамай жатуы мүмкін, өйткені мысалға сыныптар болмай жатады, я, бір компьютердің қасында екінші компьютер тиіп тұрады деген сияқты. Негізі дұрысы, қараңыздар, бір қатардағы орналасқан екі компьютердің арасы бірде 1 метр 200 сантиметрден кем емес, бірде 2 дегеніміз осылай. Яғни екеудің ара қашықтығы сондай болды. Және бірінші қатар мен екінші қатардың арасындағы компьютерлердің ортасы 2 метрден кем болмау керек. Яғни жалпы бұл эргономикалық тұрғыдан дұрыс ұйымдастырылған жұмыс орны болып табылады. Осы правилаларды сақтау керек. Бұл заңдылықты сақтаған жағдайда ғана бұл эргономикалық тұрғыдан дұрыс ұйымдастырылған жұмыс орны болып табылады. Жалпы біз білеміз, я, денсаулыққа негізгі қауіп компьютермен жұмыс істеуден емес, ұзақ бір уақыт компьютердің алдында отырып алу. Яғни кез келген уақытта айтады, я, мысалға, қазіргі таңда бізде көп гаджеттер бар, я, нелер қолданамыз біз. iPad-тар қолданамыз, смартфондар қолданамыз, компьютер қолданамыз, ноутбук енді оған да жатады бәрі, я. Қолданған кезде үңіліп бір уақытқа, мысалға 3-4 сағатқа дейін үзіліссіз жұмыс жасау. Бұл денсаулыққа зиян. Сонымен қатар телефонда отыру, ұзақ отыру зиян. Адам не істеу керек? Адам компьютермен жұмыс жасау кезінде, яғни жұмыс жасауына болады ұзақ уақыт, тек әр белгілі бір уақытта дем алып, яғни көз жаттығуларын, дене жаттығуларын жасап отырса, онда ол күні бойы отырып жұмыс жасауына болады. Яғни үзіліспен жұмыс жасау керек. Бұл міндетті. Яғни егер де сіз үнемі компьютердің алдында отыратын болсаңыз, немесе телефоныңыздың алдында, я, біз қалай отырамыз? Біз ережені көбіне сақтамаймыз, сондықтан мысалға
омыртқаңыз қисайып кетуі, көздің көрмей қалуы, мойынның қисаюы, яғни бастың ауруы, яғни басқа салмақ түседі, ол үнемі үңіліп компьютерге қарап отырған, орынды тұрмағаннан кейін. Міне осындай жағдайлардың барлығы бізде көру қабілетінің нашарлауын әкеледі, жаңағы омыртқаның қисайып кетуіне әкеледі. Осының барлығы, яғни ненің кесірінен болады? Жұмыс орнының дұрыс ұйымдастырмауынан. Яғни сізде жұмыс орны дұрыс ұйымдастырылса, отыруға ыңғайлы орындық болса, монитордың тұрған жері ара қашықтығы көзбен осының бәрі сақталған жағдайда бізде денсаулыққа ешқандай зияндық келмейді. Және сонымен қатар жоғарыда айтып өткенімдей, бұл жерде біз міндетті түрде нені сақтауымыз керек. Бізде есте сақтайтын нәрсе бұл яғни жаттығу жасау. Үзіліс жасап тұрып, жаттығулар жасап тұру керек. Компьютерлік эргономика дегеніміз еңбек өнімділігін арттыру мен ыңғайсыздықты жою мақсатында жұмыс орнын дұрыс ұйымдастыру жайлы ғылым. Қазіргі уақытта компьютерлік жабдықтар мен жиһаз өндірушілер эргономикалық талаптарды ескере отырып эргономикалық пернетақталар, орындықтар мен үстелдер жасап шығаруда. Міне мен бағанға дейін айтқан болатынмын. Яғни жиһаздар, тіпті пернетақтаның өзі ыңғайлы түрі бар, я бұрынғыдай емес. Компьютерлік эргономиканың негізгі кеңестеріне тоқталатын болсақ, бірінші орындық дейді. Арқа мен адамның бойына сәйкес биіктікті реттеуге мүмкіндік беретін арнайы орындықты пайдалану қажет. Орындықта отыру адамға жайлы болу керек. Аяқ еденге толық тиіп, ал тізе буындағы бұрыш 90 градус болу тиіс. 90 градус деген білеміз, тік бұрыш жасап тұру керек. Яғни орындықта отырғанда сіздің аяғыңыз не жерге тиіп тұрғанда орындықтан төмен түсіп тұрмау керек салықтан, немесе орындықтан жоғары көтеріліп тұрмау керек. Тура орындық бірдей болу керек. Екіншісі, пернетақтаға тоқталып, үстелдегі пернетақтамен жұмыс істеген кезде қол тізу әр еркін орналасу керек. Яғни қақитып бір жерде қолыңызды қойып қою деген ешқандай ереже жоқ. Яғни сізде пернетақтаға қойған кезде қолыңыз пернетақтада бос жату керек, ыңғайлы болу керек. Және мүмкіндігінше арнайы пернетақта қоятын сөре болады. Біздің қолданатын столдарда, иә. Сол сөрені пайдаланған дұрыс сұрақ болады. Егер де әрине столыңыз кең болса және мониторыңыз алыс пернетақтаның өзіңізге жақын орналасса, ол да болады. Яғни бұның барлығы эргономикалық стандарттарға сәйкес ыңғайлы пернетақтамен сәйкесінше биіктікте орналасқан жерде жұмыс жасауымыз керек. Тінтуір. Тінтуір дегеніміз бізде мыш, яғни тышқан деп айтамыз кейде. Яғни тінтуір пернетақтаға жақын орналасады. Бұл тінтуір меңзерін басқарудан қалай деді, әр білетін дұрыс орналасын мүмкіндік береді. Яғни тышқанды столдың басқа бір басына қойып, пернетақтан екінші жаққа қойып жұмыс жасамаймыз дегенді білдіреді. Монитор. Бұл өте маңызды құралдардың бірі. Мониторға біз өткен үнемі қараймыз және одан ақпарат алып отырамыз деген сияқты. Басқарып отыру осы монитордың қызметіне кіреді, сондықтан монитордың көзге дейінгі арақашықтығы 60-70 см болу керек. Дұрысында көзіңіз жақсы көретін болса, 60-70 см жақын отырмаңыздар. Және монитордың биіктігі көз деңгейінде болу керек, яғни төмен орналаспау керек. Төмен орналасса, сәйкесінше көзіңізді төмен түсіру керек болады, сәйкесінше басын түсіресіз, яғни мойынға салмақ түсіресіз. Осының бәрі ескеру керек. Көз деңгейінде немесе сәл ғана төмен болса болады. Содан кейін жаңа ғана жоғарыда айтып өттім, жарық, яғни табиғи жарық болсын, бөлме ішіндегі жарық болсын, дұрысы сол жағынан түскен дұрыс табылады. Яғни сол жақтан түсу керек. Міне бұл бізде компьютерлік эргономикалық негізгі кеңестері, бұларды сақтаған жөн болады. Бүгінгі тақырыбымыз осындай. Талдау дейді, өздерімнің отырған компьютер кабинетінің эргономикалық талаптарына талдау жасаңыз дейді. Өз кабинеттеріңізде қарайсыздар, информатика кабинетінде қала отырсыздар, соған сәйкес талдау жасайсыздар. Көбіне былтырғы оқу видеоларда көп балалар сұрайды, осы талдау, жинақтау дегенге неге жасамайсыз деп. Мен оларды көбіне оқушылардың өзіне қалдырам, негізі шартты сіздер өздеріңіз талдау керексіздер.
сондықтан мен тек түсініктеме беріп кетем, ал сәйкесінше сіздер өздеріңіз жұмыс жасау керексіздер. Яғни, өздерің отырған компьютер кабинетінің эргономикалық талаптарын талдау жаса деген, қараңыздар, бізде талап болды, иә, қандай жағдайда сақталу керек, міне осы ережелер сақталған ба, сақталмаған ба. Соның бәрін есептеп өздеріңіз талдау жасай аласыздар. Сынып эргономикасы, яғни қаншалықты сол сақталған. Оқушының жұмысы эргономикасы, сіз отырсыз қазір, өзіңіздің партаңызға қараңыз, монитордың орналасқанына, орындыққа қараңыз. Вот соның барлығы жоғарыда айтылған сабақтағы, яғни талданған мәселелердің барлығы сақталған ба, сақталмаған ба, сол бойынша талдау жасасаңыз, өте оп-оңай. Ешқандай қиыншылық жоқ. Өз сыныбың үшін компьютер кабинетінде де техника қауіпсіздік ережелерін құрастыр дейді. Яғни, жалпы біз техникалық қауіпсіздік ережесін өткен болатынбыз бұғанға дейінгі сыныптарда. Сол ережені өзіңіз есіңізге түсіріңіз да, бір 5 жолдан тұратын 5 талап бар. Техникалық қауіпсіздік ережесін сақтаңыз. Яғни, осы жаңағы сабақта да қайталадық қой. Көз бен екі ортадағы монитордың арасы, мысалы 60-70. Аяқтың там дизенің бүгіліп тұруы, орындықтан 90% деген сияқты. 90 градус деген сияқты. Осының барлығы ережеге жатады, өзіңіз бірден ереже құрап жіберсеңіз болады. Екінші, омыртқа, мойын, көз, иық пен бұлшықетке арналған жаттығулар тізбесін ұсыныңыз дейді. Яғни, бұл да оңай. Қандай жаттығу жасау керек мысалға? Омыртқа түзу болу үшін кеудені созып, омыртқаны созу керек, иә, мойынды, көзді ашып жұмып, яғни мойынды оңға солға қозғап деген сияқты жылдам жаттығуды ойлап табуға болады. Так, компьютерлік эргономика талаптарын сақтау міндетті ме деген тақырыпта топ ішінде пікірталас жүргізіңіз дейді. Достарыңызбен пікірталас жасайсыздар. Мынау сұрақтар ойлануға берілген. Күнделік тәжірибеңнен эргономика қатысты жұмыс алып келтір дейді. Эргономика адам үшін не себепті маңызды болып саналады? Маңыздылығы өйткені ол денсаулыққа байланысты, сондықтан өте маңызды. Неге компьютерлік эргономиканың талаптары сақтау маңызды дейді? Осының барлығы жалпы ойлануға берілген, сондықтан өздеріңіз ойланасыздар. Келесі видео мен тапсырмамен үй жұмысын бірге көрсетемін. Бүгінге жаңа сабақ аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Келесі видеода оны ескеруге тырысамын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және міндетті түрде каналға тіркелсеңіздер болады.